шымкент қаласының наурыз алаңында этно ауыл бой көтерді бірақ әлі де атқарылатын жұмыстар баршылық шымкент қаласы тәуелсіз мемлекет достастығы елдерінің мәдени астана сатанған сәттен бастап түрлі мәдени орындардың құрылысы басталған болатын алайда елімізде енгізілген төтенше жағдайда жұмыс орындары өз қызметін тоқтатып іс шаралар өткізілмеді әлі де карантин режимінің сақталуына байланысты қазақтың салт дәстүрі халқымыздың терең тарихы таныстырылатын этно ауыл орталығының қашан ашылуы белгісіз жергілікті кәсіпкерлердің де қолдауымен бой көтерген мәдени орталықтың қазіргі көрінісі осылай